Достар, мен сіздер YouTube жақсы көретін ютуберлерім туралы білесіздер ма? Мен қазір топ 5 айтатын боламын. Сонымен достар, мен сіздерге топ 5 жақсы көретін ютуберлерімді айтатын боламын. Бірінші ютубер бұл Nurchannel. Достар, мен бұл каналды өте жақсы көремін. Бұл каналда күшті. Осы канал GTA 5 не істей береді да, достар, біз үшін Nurchannel достар GTA 5 түсіреді. Қызықты. Міне осындай. Достар, осы каналға да тіркеліп кетіңдер. Так, бір ролигін көрсетейін деп едім сіздерге. Мына бір Free Fire несері ма? Джонни, сен қазір ең маңызды тауарлардың бірін апарайын деп жатсың. Егер де осы тауарды сап-сауға апаратын болсаң, $3000 ақша аласың. Немесе сырып алатын болсаң, ақшасы төмендей береді. Содан кейін бұл тауардың мүлдем документі жоқ. Егер милиция ұстап алатын болса, сенен ол тауарды алып қояды. Сондықтан бар үміт сенде. Ой, бро, чики қылып апарамын ғой, ешқандай сыры ондай деген жоқ қой, бізге милиция дейсің ба, милиция? Міне достар, өстіп, бұл достар мен жақсы көретін ютубер. Достар, мен келесі жақсы көретін ютуберім топ 4 Q-Bro. Қарапайым бро, ол кезде болған. Міне, осы Q-Bro деген. Бірақ достар, мен Free Fire деген ойынға онша қатты қызықпаймын. Бірақ сонда да тіркелгем. Давайте бір-екі видеосына лайк басайықшы. Бролар, донат хатиімді қайдан аламын деп бастарын қатып жүрме, және киберспорттық ойындардан хабарым болса, онда төмендегі демеушіміздің сілтемесіне кіріп, Q-Bro промо. Достар, топ 4, ал келесі топ 3 ютуберім. Ойнаған болатынмын. Тек GTA 4 шықты. Достар, бұл келесі жақсы көретін ютуберім Қалам. Бұл екінші несі бар каналда. Ол әрине Нұрлан Қаламов. Міне, осы ютубер жақсы. Изго тартып көрейік. Так. Жаңа Q-Bro ғой. Мен ойымша қазақ ютубында Free Fire деген ойынды білмейтін адам жоқ сияқты. Өйткені бұл ойынды қазіргі уақытта барлығы ойнайды. Яғни барлық школьниктер. Достар, бұл топ қанша? Топ 2. Алсақ, мен топ 1 болсам, кім десеңдер? Puzzle каналы. Достар, оның подписчиктер 1 миллионға жет. Puzzle каналы өте жақсарына. Ең жақсы көретін арам осы ғой мен. Сосын ана қалған ютуберлер жаңа айтқан топ 1 күшті бұл канал, достар. Бұл канал білмейтін адам жоқ шығар вообще. Меніңше бұл канал білмейтін адам жоқ. Сәлем достар, ежелден келе жатқан тағам табудың ең тиімді жолы балық аулау болып саналады. Ертеде адамдар балық. Мен просмотрлар, подписчиктер күшті оны. Пазлдың. Достармен бөлісіп кетіңіз. Және дастарханыңызда әрдайым тек халал тағамдар болсын. Ал сізге бүгінгі тағамдардың арасы. Міне. Достар, осымен видео аяқталды.